Жаңа жылдық мереке күндері Шымбұлақ тау шаңғы демалыс орнында биыл демалушылар ерекше көп болды. Мегаполис тұрғындарын айтпағанда келген қонақтар мен туристер кассадан билет таппай, кейбірі бос автотұрақ іздеп кері қайтуға мәжбүр болды. Алайда Алматының тәжіне айналған шатқалды көруге келгендер ешбір қиындыққа қарамады. Тіпті тайғақ жол, көлік кептелісі де мерекелік көңіл күйдегі демалушыларға кедергі келтірген жоқ. Салауатты өмір салтына бет алып, табиғатта демалуда әдетке айналдырған көпшілік қой жылын шынығумен бастады. It's beautiful, beautiful location, mountains. Денсаудың жаны сау. Сондықтан шаңғы теуіп жаңа жылды таза ауада қарсы алу жөн көрдім. Расында демалушылар көп болды. Бірақ мен билетті бір ай бұрын алған болатынмын. Сондықтан Шымбұлақтың көркем табиғатын тамашалап, армансыз сырғанауыма еш кедергі болған жоқ.